Қыстың қамын жаз бен күзде ойлайық та, бір сағатта құрамы үш-ақ ингредиенттен тұратын дәмді леча салатын дайындап жіберейік. Бұл сүйсініп жей бергін келетін салаттың бір түрі. Ол үшін бізге қып-қызыл әдемі болгар бұрышы, қызанақ, сарымсақ, аскөк, сұйық май, қант, тұз керек. Барлығын тазалап дұрыстап жуып аламыз. Қызыл бұрышты 5-6 бөлікке бөліп аламыз. Жегенге ыңғайлы болсын десеңіздер, ортасынан да бөлсеңіздер болады. Қызанақты бөліп-бөліп ет тартқыштан өткіземіз. Кейін сарымсақты да басқа бөлек тәрелкеге өткізіп аламыз. Енді сұйық майымызды құйып, қазанды қатты отта қыздырамыз. Сөйтіп бұрышты жақсылап қуырамыз. Әбден бұрыштың суы шығып жұмсарған соң, тартылған қызанақты үстінен құямыз. Арасында араластыра отыра орташа отта 15 минуттай бірге қайнатамыз. Уақыт өте сарымсақты саламыз да 10 минуттай тағы қайнатамыз. Соңында қалауыңызша аскөк қоссаңыз да болады. 2 ас қасық тұз бен 2 ас қасық қан салдым. Дұрыстап араластырдым. Дәмін татып көреміз. Жетпей жатса тұзынан кішкене саламыз. Енді қазанасын өшіреміз, сонымен дәмді леча салатымыз дайын болды. Банкі мен қақпақтарды 5-10 минуттай стерилдеп жібереміз. Банкілерге ожаумен құйып шығамыз да, ауа кіргізбейтінде ғып дұрыстап, еппен банкілерді жабамыз. Менде 5 литрдей леча шықты. Қысы жазы тәбетіңізді ашатын, сүйсініп жейтін дәмді салат. Сұрақтарыңыз болса, астына пікір қалдырып жаза кетіңіздер. Маған сенім артып, аяғына дейін назарлағандарыңыз үшін рахмет. Арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар, өйткенімен күн ара жаңа рецепттермен сіздермен бөлісемін. Астарыңыз дәмді болсын.